Қазақстан былтыр электромобиль шығаратын өндірісті бастады. Оны келешекте кеңейте түседі. Сондай-ақ, бұл елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың 10-шы дүниежүзілік болашақтың энергиясы саммитінде айтқан сөзі. Абу-Даби қаласында өтіп жатқан жиында президент осы тақылеттес маңызды бастамаларды көтерді. Кеңеске қатысқан өзге елдердің басшылары мен премьер-министрлері алдында жасыл технологияның жаһанға қазіргі таңда қажет екенін жеткізді. Орамды ойлар мен пайымды пікірлер алаңда бұдан өзге де ұсыныстар айтылды. Оны Сәкен Сейітханұлы айтып берсін. Біріккен араб әмірліктер елінде жыл сайын дәстүрлі түрде болашақтың энергиясы саммиті өтеді. Бұл жиыннан әлем көшбасшылары мен үкімет басшылары сырт қалмауға тырысады. Өйткені баламалы энергия көздерінен туындаған тың технологиялар осы жерде таныстырылады. Бүгін 10-нан аса мемлекеттен келген компаниялар жаңалықтарымен бөлісті. Ел президенті бұл саммиттің бас қонағы, Абу-Дабидің тақ мұрагері Мұхаммед бен Заид Әл-Нахаян қазақ елінің көшбасшысын осы жиынға арнайы шақырған еді. Тектен тек емес әрине, елбасы жаһанды жасыл технологияға үндеген бірден бір тұлға. Мұны жалпақ жұрт жақсы біледі. Сол себепті болса керек, қоршаған ортаны қорғау үшін баламалы энергия көздерін дамытушы компанияларға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Zayed Future Energy Prize марапатын тапсырды. Қазақстан дамушы ел ретінде жел, су энергиясын қолға алды. Қазіргі уақытта еліміздің бірқатар өңірінде бұл бастама табысты жұмыс істеп келеді. Алдағы уақытта таза технологиялық жобаларға басымдық арта түседі. Өйткені таза әрі арзан қуат экономика мен экологияға оң әсерін тигізеді. Мы являемся свидетелями того, как повышенный спрос на углеводороды постепенно уменьшается. В 2015 году впервые инвестиции в возобновляемые источники энергии и энергоэффективность сравнялись с уровнем вложений в нефтегазовый сектор. Дамыған және дамушы елдердің бұл бағытта ұстанатыны заңдылық. Себебі төрткіл дүниенің таза ауасы былғанып барады. Мәселен, соңғы 40 жылда жер бетінде халық саны 4 миллиардтан 7 миллиардқа өсті. Сәйкесінше, электр энергиясын өндіру көлемі 250%-ға артты. Бұл жаһандық жылынуға әкелді. 100 жылда атмосфераға бұрын соңды болмаған 4 есе көп көмір қышқыл газы шығарылды. Салдарынан жер бетіндегі температура Цельсий бойынша 0,16 градусқа артып, мұхиттардың деңгейі соңғы 50 жылда 25 сантиметрге көтерілді. Нам остро необходим сценарий обеспечения безопасного энергоэкологического состояния нашей планеты. В идеале он должен предполагать минимальное повышение температуры планеты не более чем 1-2 градуса. 21 век должен стать эпохой прорывных решений в области энергетики. Машиналардың будақтаған көк түтіні де бүгінде ауаны ластап жүр. Әлемде 70% көліктер жанармай жағып, жылына 35 миллиард тоннадан асатын көмір қышқыл газын бөледі. Бұл адам денсаулығына да кер әсерін беріп жатыр. Осыны ескерген жұрт автоөнеркәсіпті жаңа технологиямен шығаруға көшіп жатыр. Электромобили сегодня набирают все большую популярность и доступность. Многие мегаполисы мира переходят на чистый общественный транспорт. Недавно я узнал, что Эмират Абу-Даби изучает возможность постройки линии Hyperloop. Это вакуумный поезд, может развивать скорость до 1200 км в час. Это новый научный прогресс в транспорте. Эмират Дубай работает над внедрением беспилотного такси. В прошлом году мы в Казахстане начали собственное производство электромобилей и намерены расширять его. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ұстанымын келген қонақтарды құп көрді. Оның сыртында бұл сөздер Экспо павильон арқылы да көрініс тауып тұрды. Саммит аясында елбасы Ирена агенттігінің басшысы Аднан Амиммен кездесті. Екеуара пікір алмасты. Нақтырақ айтсақ, президент энергия өндірудің жаңа көздерін Қазақстан үнемі қуаттайтынын жеткізді. Ізін ала ел президенті Абу-Даби Global Market сауда аймағына барды. Әлем мойындаған қаржы орталығының бүгінгі тынысымен танысты.
мұнайлы елдің астанасының қаржы және бизнес арқылы шыққан абыройы тікелей осы мекемеге байланысты. Сол себепті Қазақстан алдағы уақытта осы орталықпен байланысты ширатады. Тың жобалар жолындағы жұмысты бағдарға алады. Сәкен Сейтханұлы, Әлбек Әлиев, Тулат Ентебеков, Хасен Омарқұлов және Алмас Омарғалиев. Президент телерадио кешенінің көмегімен Абу-Даби. Айтпақшы, 2005 пен 2016 жылы аралығында еліміздің экономикасына Біріккен Араб әмірліктерінен тікелей құйылған жалпы инвестиция көлемі 2 миллиард долларға жетті. Өзара тауар айналымы 285 миллион доллар, алдыңғы жылмен салыстырғанда 3,4 есеге артық. Бұл көрсеткіш әсіресе ауыл шаруашылық саласындағы экспорты есебінен ұлғайды. Бұған қоса ғарыш және қаржы саласында да тығыз ынтымақтастық орнаған. Естеріңізге сала кетейін, Астана қаржы орталығын құруда Дубай моделі негізге алынған.